Габит Мүнсіреп ауданында 63 жауапкершілігі шектеулі серіктестік және 200-ден астам шаруа және фермер қожалықтары бар. Олардың барлығы ауыл шаруашылығы өнімін өндірушілер, өсімдік және мал шаруашылығымен айналысады. Басым бөлігі елді меккеннің дамуына белсенді көмектесіп келеді. Соның бір мысалы Раисовкая жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Мұнда егіншілік ғана емес, инфрақұрылымды да дамытып келеді. Раисовка жергілікті аграршы Владимир Коваленконың еңбек сүйгіштігінің арқасында үлгілі ауылдардың қатарында. Раисовская серіктестігі егін және мал шаруашылығымен айналысады. Биыл дән 16 мың гектар алқапқа себілген. Мұнда негізінен дәнді және бұршақты дақылдар егіледі. Чем богаче у нас в полях урожай, тем лучше будут жить наши люди, наши рабочие. Егін алқаптарда неғұрлым біттік шықса, біздің адамдар, біздің жұмысшылар соғұрлым жақсы өмір сүреді. Ауыл дамуына көп қаражат салатын боламыз. Алдағы жылы дене шынықтыру, сауықтыру кешенін салу жоспарда бар. Серіктестік қолдауының арқасында жыл сайын әлеуметтік салада дамып келеді. Өткен жылы жаңа хоккей кортының құрылысы қолға алынып іске қосылды. Қазір мұнда қысқы хоккей, шорт-трек, мәнерлеп сырғанау түрлері бойынша жаттығулар өтеді. Раисовкада 645 адам тұрады, оның 178-і бала мен жасөспірім. Әрбір үшінші адам спортпен шұғылданады. Замечательная школа, есть детский сад. Бізде керемет мектеп, балабақша, асхана, стадион, балаларымыз үшін тамаша хоккей корты бар. Малымызды қыстан аман алып шығу үшін бізге жем шөппен де көмектеседі. Зейнеткерлерге үнемі көмір, отын, шөп бөлінеді. Раисовкада әр үйге таза су жеткізілген, ал көшелер мен гүлзарларды абаттандыру мен тұрғындардың өздері айналысады. Аула мен жеке учаскелерді таза ұстауға тырысып, бау-бақша егеді. Бір сөзбен айтқанда, әр адам туған ауылының дамуына үлес қосып жатыр. Алдияр Жылқайдаров, Елена Горбань, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.